Алматыда аса қатыгездікпен өлген Аяжан Еділованың туыстары тергеу ісіне көңілдері толмай отыр. Олар сараптаманы жеделдетіп өткізіп, ресми қорытынды беруін өтінуде. Өрімдей қызды бөлшектеп, қолын қанға малған қаскөйді қатаң жазалауды талап етуде. Дүйім жұрттың жағасын ұстатқан қылмысқа қатысты тың ақпараттар Перизат Көмекбайқызының материалында. Жан түршігерлік оқиғаның болғанына бір аптаға жуықтады. Қылмысқа қатысты жаңа деректер елдің жағасын ұстатты. Марқұм Аяжан Еділованың туыстары полицейлер арызды бірден қабылдамағанын алға тартуда. Тіпті мүрденің табылғаны туралы әлеуметтік желіден оқып білдік деп отыр. Никто официально не подтвердил, что это Аяжан. Тергеу өте кеш басталды. Қазіргі кезде сараптама жұмыстарын тездетуді сұраймыз. Күдікті жауаптарынан ол бірінші Аяжанды өлтіріп, содан кейін барып денесін бөлшектегендігі айтылды. Тездетіп ДНК тестін жасап, ата-аналарымен сәйкес келуін анықтауды сұраймыз. Шын мәнде мәйіттің Аяжанға тиесілі екенін анықтау керек, себебі полиция бізге мұны тек ауызша айтты. 19 наурызда Аяжан жұмыстан 9-ға қарай шығып жатақханаға оралмаған. Оны сүйіктісі мен құрбылары іздей бастаған. Таңға жуық олар жоғалып кеткені туралы хабарды Аяжанның туыстарына жеткізген. Родственники до сих пор не знают очень многих вещей. Туыстары әлі көп нәрсені білмейді. Әлі күнге дейін олар бейхабар. Олардың қызының қайтыс болғанын бұқаралық ақпарат құралдарынан білуі дұрыс емес. Бұл оларға өте ауыр тиді. Полиция департаментының мәліметінше, марқұм күдіктімен әлеуметтік желі арқылы 16 наурызда танысқан. 3 күннен кейін кездесіп, сол түні түнде қызға қол жұмсаған. Қылмысты жасыру мақсатында денесін бөлшектеп, қаланың әр жеріндегі қоқыс жәшіктеріне апарып тастаған. Қаныпезер полиция қызметкерлері үйіне келгенде өз-өзіне қол жұмсамақ болған. Номер 7-ші қалалық ауруханаға жеткізіліп, оған ота жүргізіліп, арнайы жасақтың қызметкерлері оны бүгінгі таңға дейін күзетуде. Соттың санкциясымен қамауға алыну туралы бұлтартпау шарасы тағайындалды. Яғни бұл сезікті медициналық мекемеден шыға салысымен ол тергеу изоляторына жөнелтілетін болады. Түркістан облысында 1993 жылы туылған азамат бұған дейін сотталмаған. Қазір кісі өлтіру фактісі бойынша қылмыстық іс тергеліп жатыр. Аяжанның туыстары күдіктінің басқа да құрбандары болуы мүмкін деп қоғамға үндеу жасады. Ал марқұмның туыстары күдікті психикалық ауру деп жазадан құтылып кетуі мүмкін деп қорқып отыр. Перизат Көмекбайқызы, Руслан Қуанышев, Атамекен бизнес телеарнасы, Алматы.